Good day students, how are you? Қайырлы күн құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 3-ші сынып ағылшын тілі People's Book кітабындағы 110 және 111 беттегі жаңа тақырыпты өтетін боламыз. Бірінші біздің орындайтын тапсырмамыз оқушылар exercise number 4, listen, point and repeat, then read and match. Төртінші жаттығу, тыңда, қайтала және де оқып сәйкестендір деген. Оқушылар бұл жерде 8 сөз берілген, көріп тұрғандарыңыздай жаңа сөздер. Сіздерге аудармаларын айтып кетейін және суреттермен сәйкестендіріп орындаймыз. Бірінші бізде spring ол бізде көктем мезгілі. Келесі екінші summer жаз. Үшінші autumn күз. Winter қыс мезгілі. Келесі fly a kite батпырауық ұшыру. Алтыншы go to school мектепке бару. Жетінші ride a bike велосипед айдау. Сегізінші fish балық аулау. Келесі exercise number 5, бесінші жаттығу, read and choose, оқы және таңда дейді. Яғни дұрыс жауапты таңдауымыз қажет, A немесе B. Бірінші сұрақ, it's spring, are you flying your kite? Ол көктем дейді, яғни көктем мезгілі дейді. Сен батпырауық ұшырасың ба дейді. Yes, I am, иә деген, B де no, I am not, жоқ деген. Бұл жерде біз yes, I am деген таңдаймыз. Иә, яғни көктемде батпырауық ұшыруға болады. Екінші сөйлем, it's summer, are you wearing your coat? Бұл жаз мезгілі дейді. Сен өзіңнің күртешеңді, яғни пальтоңды киесің бе дейді. Бұл жерде no, I'm not, яғни жаз мезгілінде пальто кимейміз ғой. Үшінші, it's autumn, are you swimming? Бұл күз мезгілі дейді. Сен жүзесің бе дейді. No, I'm not болады, яғни жазда біз суға шомылып жүзбейміз. Төртінші, it's winter. Бұл қыс мезгілі дейді. Are you making a snowman? Сен қыста аққала жасайсың ба деген, яғни қардан жасалынатын адам. Yes, I am болады. Бұл жерде, яғни қыс мезгілінде жасаймыз. So the next students, келесі бізде оқушылар study spot. Бұл жерде ереже берілген. Көріп тұрғандарыңыздай present continuous, яғни дәл осы шақ. Is Charlie swimming деген, яғни Charlie жүзіп бара жатыр ма деген. No, he isn't, жоқ деген. He is playing football. Ол футбол ойнап жатыр. Дәл осы шақта болып жатқан іс-әрекеттің бұл жасалу формуласы. Яғни сұраулы сөйлем болған кезде бізде is алдына шығып кетеді, he, she, itте. Және де етістікке swim дегенге ing жалғанады. Және де жауап берген кезде жоқ дейтін болсақ, no, he isn't деп жауап береміз. He is not жалғанады, яғни қысқартылып isn't болады. Егер болымды сөйлем болса, he, одан кейін is, одан кейін swim, мысалға болса, swim сөзі болса, оған плюс ing жинағы жалғанады. Бұл бізде дәл осы шақ present continuous'тың формуласы. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде етістіктерге ing жалғанған. Play, playing, swim, swimming, run, running. Дәл осылай басқа етістіктер болса да, бұл жерге ing жалғанады. Дәл қазіргі істеп жатқан іс-әрекеттеріңіз болса, мысалға мен қазір жазу жазып жатырмын дейтін болсақ, I am writing деп айтамыз. Бұл мысал. Енді оқушылар exercise number 6, 6-шы жаттығуды орындайық. Осы present continuous'қа байланысты сол формула бойынша сөйлем құрамыз қажет. Complete and answer деп тұр. Толықтырып сөйлемді жауап беруіміз қажет. Мысалға бірінші сөйлемді қараңыздар. Is it snowing? Яғни snowing ол бізде қар жауып, қазір қар жауып тұр ма деген. No, it isn't. Жоқ, жауып тұрған жоқ. Енді екінші сөйлемге қарайық, екінші суретке. Riding a bike деген. Бұл жерге былай сұрақ қоямыз оқушылар. Is he riding a bike? Яғни ол велосипед жүргізіп бара жатыр ма дәл қазір? Yes, he is болады. Иә, велосипед жүргізіп бара жатыр. Келесі үшінші sleeping дейді, яғни ұйықтап жатыр ма деген сұрақ қоямыз. Бұл жерге is she sleeping болады. Ол ұйықтап жатыр ма? Жоқ, ол ұйықтап жатқан жоқ қой. Сондықтан да no, she isn't болады. Келесі төртінші running, яғни жүгіру деген. Run деген сөз бізде жүгіру, оған ing жалғаған. Дәл осы шақта ол қазір жүгіріп бара жатыр ма деген сұрақ қоюымыз қажет. Is he running болады. Ол дәл қазір жүгіріп бара жатыр ма? Жоқ, суретте жүгіріп бара жатқан жоқ. Сондықтан да no, he isn't деп жазамыз.
The next exercise number 7, let's play. 7-ші жаттығу, кел ойнайық деген. Енді астында берілгені оқиық. In picture A, Liam is flying a kite. In picture B, he isn't flying a kite дейді. Яғни бұл жерде оқушылар былай айтып тұр. A суретінде, яғни бірінші тұрған A әрпіндегі суретте Liam не істеп жатыр дейді, батпырауық ұшырып жатыр дейді. Ал B суретінде ол батпырауық ұшырып жатқан жоқ. Ол не істеп жатыр? Соны жазуымыз керек. He is riding a horse болады. Яғни жылқыда шауып бара жатыр деген. Келесі енді осы дәл оқушылар 4 оқушы тұр, яғни және де Чарли тұр. Солардың іс-әрекеттерін біз жазуымыз қажет. Мысалы, A суретінде былай жасап жатыр, B суретінде былай жасап жатыр деп. Мысалға енді Чарлиді алайық. In picture A, Charlie is swimming болады. Яғни A суретінде Чарли жүзіп бара жатыр деген. Ал B суретінде ол жүзіп бара жатқан жоқ. Оны былай жазамыз. In picture B, Charlie isn't swimming. Ол не істеп жатыр? Футбол ойнап жатыр. Оны біз айтамыз. Charlie is playing a football. Келесі Лили деген, яғни сары шашты қыз алайық. Бірінші суретте ол атқа шауып бара жатыр. Яғни in picture A, Lily is riding a horse. In picture B, she isn't riding a horse. She is не істеп жатыр? B суретінде, яғни велосипед айдап бара жатыр. She is riding a bike деп жазамыз. Бұл тапсырма оқушылар сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Егер бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болған болса, лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Зейіндеріңіз ашылсын, сабақтан әрдайым 10 балл алып, 5-ке шығыңыздар. Сіздерге сәттілік. Келесі сабақта кездескенше. Goodbye, students.